Абай облысы студенттер үшін білім мерекесіне айналған World Skills Абай 2023 қортындыланды. Жұмысшы мамандықтары бойынша жастарға арналған алғашқы өңірлік кәсіби шеберлік байқауында 53 құзыреттілік 7 бағыт бойынша жеңімпаздар анықталды. Аймақтың үздіктері ел чемпионатына аттанады. Абай атындағы театрда Абай облысының білім басқармасы мен облыстық инновациялық әдістемелік орталығының ұйымдастыруымен World Skills Абай 2023 жұмысшы мамандықтары бойынша жастарға арналған алғашқы өңірлік кәсіби шеберлік байқауының марапаттау рәсімі өтті. Ағымдағы шара мемлекет басшысының үшінші қазақстандық жаңғыру жаһандық бәсекеге қабілеттікке дайындық жолдауын іске асыруды көздейді. Қазақстанда World Skills жобасы сапаға баса назар аударады. Жұмысшы мамандықтарының танымалдығына елеулі ықпал етеді. World Skills Абай 2023 облыстық кәсіби шеберлік чемпионаты өткізілді. Бұл чемпионаттың басты маңызы жас кадрларды экономиканың өндірістік секторына тартуға және елдегі техникалық және кәсіптік білім беруді дамытуға ықпал ету. Бұл шара World Skills Қазақстан ұлттық чемпионатының іріктеу кезеңі, сондай-ақ биыл чемпионатқа қатысушылар саны артып отыр. Биылғы білім додасы қала аудандық 25 оқу орнын қамтыды. Чемпионатқа жалпы 200-ден астам үміткер мен 100-ден аса сарапшы қатысты. Абай облысында бірінші рет осындай үлкен ауқымды жаңа біздің кәсіптік және техникалық білім беру ұйымдары ол жаңа колледждердің арасында World Skills 2023 өңірлік чемпионаты өтіп жатыр. Осы жабылу салтанатында іріктелген ең үздік, ең мықты кәсіби шебер біздің мамандарымыз, студенттеріміз жаңа өздерінің дайындаған мамандармен, тренерлармен, эксперттермен бірге осы маусым айында республикалық World Skills Қазақстан 2023 чемпионатына баратын болады. Чемпионат арқылы жұмысшы кәсіптерінің мәртебесін арттыру және насихаттау, халықаралық стандарттар негізінде өнеркәсіптің жоғары технологиялық салаларын техникалық мамандықтар бойынша кадрларын қамтамасыз етуге жол ашу басты мақсат. Шара жеңімпаздар бұл игі істің жастарға берер мүмкіндігі мол дейді. Біз кірпіш қалау компетенциясына қатыстық. Жарыс баса қиын болған жоқ, бірақ конкуренция болды. Сол екі айдан қалып жұмысымызды атқардық. Бұл World Skills жастарға көбісі мотивация беретін бір бағдарлама десек болады. Жаңағы жастарға көп болашаққа жол ашады. Рәсімде 53 құзыреттілік 7 бағыт бойынша жеңімпаздар анықталды. Жүлдегерлер маусым айында өтетін республикалық ұлттық чемпионатта аймақ намысын қорғайтын болады. Аружан Таубекова, Данияр Айдарбеков, Семей телеарнасы.